қайырлы күн, Алматы тобынан Жанар Гүлмін. 2007 жылдан бері ата жолдамын. Осы жолға түскелі бері ешқандай қиыншылық көрген жоқпын, қайта түзелдім, өмірім дұрыс бағытқа ашылды. Қыдырәлі ағамыз, енді ұстазымыз біздің болса қайтыс болып кетті, бірақ сол кісінің жолын жоқтатпай қазіргі кезде өсіріп өндіріп жаңаша бастап жатқан Тоқберген ағамыздың тобындамын. Ол кісіні өзім өте құрметтеймін. 2017 жылдан бері мен ол кісімен бірге жаңағы үлкен кездесудемін, сұхбаттамын. Ол кісінің осы Алматыдан бірінші болып ем шипасын алған едім. Содан бері денсаулығым дұрысталып, өмірге деген көзқарасым жаңаша жағынан көрсетіліп, мынау қамшының құдіретін біліп, Құранның құдіретін біліп, емнің құдіретін біліп, негізі бірінші, ең бірінші үйреткен Құранның үні болады, батаның үні болады деп айтылған. Сонда мен таңғалатында ол қандай деп. Сол кезде, бас кезінде ата жолға түскенде Құран оқыған жоқпыз, киінген жоқпыз, енді киіндік, бірақ енді таза қазақтың киімін киген жоқпыз. Қазір таза қазақтың киімін киіп, ойы өрнекпенен басымызға ақ орамал тағып, қолымызға білезік тағып, қыздар айтып жатқандай жан жақты қазақ қаласынан, қазақ елінің Тоқберген ағамыздың атынан еріп, тыңдап жүрген, ол кісіні бағыттап жүрген талай қазақ елі бұны айтып жатыр. Ең бірінші біздерге халқымыз аққу гаққу деп тиісетін, одан кейін секта деп айтатын болды, енді қазір алауыздық деп айтатын болды. Соған қарамастан өзім түзелем, өзімнің өмірім түзетем, мына тұрған қиыншылықтан айырылам, өзімді тани білем деген мұсылман халқы осы жаңа тарапқа түсіп жатыр. Бұл жерде мен ешқандай діни алауыздық көріп тұрған жоқпын. Өз басым қайта қаншама адам өзін өзі біліп танып, соған талпынып, осы елім сақталсын, жерім сақталсын деп сондай құдіретпен басын иіп жатыр. Енді өкімет тарапынан бұл кісіге кінә тағып отырған адамдар, сіздердің де ата бабаларыңыз бар, сіздердің де бақилық болған әруақтарыңыз бар. Адам бізде баяғыда Абылайхан атамыз жауға шапқанда әруақ деп шапқан, сол әруақтың қолдауы болып жатыр. Енді қазір бізде ешкімге кінә таққымыз келмей, тек қана осы дұрыс жолды көрсетіп жүрген Тоқберген ағамызға дұрыс жаңағыдай шешім берсе екен деп өз басым соны сұраймын. Енді қаншама мына Алматы халқының өзгеріп, әрқайсысы бүгінгі күні мысалға осы Алматы тобының Ержан деген ініміз, Алаш қақан атамыздың есікте жатқан басын қоршап, зияратын қоршап, басына тас орнатты. Алтай Жүрсін атамыздың басына тас орнатты жолбарыстың белгісімен. Ұшқын атамыздың басына бүркіттің жаңағы тасын орнатты. Соған біз бәріміз керуенге барып келдік, Алланың нұрын көріп, хикметке бөлініп келдік. Енді қазақ халқына бір бірімізді жаңағыдай түктемей, бір бірімізге жағымсыз сөз айтпай, бір бірімізге жалпақтырмен айтқанда тиіспей, тек қана бірімізді біріміз бағалап өтсек екен деген ойдамын. Қабыл болсын. Бүгін Алланың қалауымен Алаш қақан атамыздың осы мені ата жолға келген себебі денсаулығым болмады. Оны жастан қыстап, ол кезде қыстап та білмеді, жүректен қысып бір кезінде қатты 26 жасымнан бастап қыстапта жүрдім. Содан осы ата жолына келгеннен бері денсаулығым түзелді, басқа жағдайларым да жақсарды. Сөйтіп жүріп мен ютубтан жаңа Тоқберген атасының видеоларын көріп, сол кісінің айтқанының бәрі қанша ордада жүрсем де бір көңілімде бір нәрсе шықпайтын, маған толық ештеңе жетіспей тұрғандай сезінетінмін. Сол кісінің ютубтарына естігеннен бастап сол кісімен енді бірінші алла, екінші сол кісінің видеоларынан естіген айтқандарынан өзіме бір жайлылық қапты жүрегім. Содан бастап осы ордаға келдім. Қазір жағдайым жақсы, қазақ елі аман болсын. Жаңағы ата баба салтымызбен жүрсек, киіммен жүрсек, біз өзіміздің өрісімізді кеңейтсек, жаңағы ой түйсік санамыз оянады екен,
ашық шашы жүргенде бәрі жабылатын болды. Соның бәрі ашық маңай көзіміз ашылып жатыр кәзі. Көретін болып жатырмыз. Бұның бәрі Алланың құдіреті. Құранды оқыңыздар. Ол кісінің айтқанын тыңдап жаман болып жатқан ешкім жоқ. Қазақ елін сіздер ата жолына шақырамын. Мен сіздерге баршаларыңызға сәлем бердім. Мына аталым жолмен рухани жаңғыру дейді. Осы аталы жолдың әрбір қазақ адам, әрбір қазақ пендесіне, әрбір қазақ баласына келетін жақсылығын айтқым келеді. Бейнетіңнің зейнетін көрдейді. Мен мінекі зейнет жасына келіп отырмын. Осы аталы жолда жүргеніме 20 жылдай болды. Жас кезімде біраз қиыншылық көрдім. Мен де түсінбеттім. Қыспақта жүрдім. Алланың маған салған қыспағы қиыншылық екен. Осы 99 жылы Қыдырәлі Тарбаев ағамызды естіп, осы халықты Түркістанға жіберіп жатыр екен. Түркістанға барса жол ашылады дегеннен кейін мен де солай ең алғаш Түркістанға барып, осы аталы жолдың, әруақты жолдың не екенін түсініп, осы жолға келгеніме еш өкінбеймін. Қыдырәлі ағадан марқұм 2006 жылы жүрегіме мөр қойғызып, жүрегімді аштырғаннан кейін өте жақсы күйге түсті. Мен де жүрегім ауырып жата беретінмін, түсінбейтінмін. Өзімнің іздеп жүргенім, әрбір сұрақтарыма жауап ала алмай жүргеніме көзім жетті. Жүрегім ашылғаннан кейін барып, халыққа қызмет жасау керек екен, тылсымнан әруақтың батасын жеткізу керек екен. Ата бабамыз о дүниеге кеткенде бізді қолдап қоршап жүреді дегенді бала кезімізде еститінбіз. Осының бәрі рас екеніне көзім жетті. Біз ана болғаннан кейін дәретпен жүріп басымызда ақ жаулық болу керек екен, екі қолымызда күміс білезік болу керек екен. Асты дайындағанда пісімілдәні айтып, дәретпен күміс білезік салып, сонда адал ас береді екеніміз бала шағамызға. Осы ұрпағымызға тілеген тілеміз қабыл болады екен. Енді осы бейнетіңнің зейнетін көр деген, Құдайы тәуға жақсылыққа жетіп атырмын, бала шағам өсіп, ер жетіп, осы аталы жолдың арқасында жақсылыққа кенеліп жатырмын. Тоқберген Байтасовтың бізге айтқан қаншама ақылы, уағыздары өте жақсы. Құранды ең бірінші сол Тоқберген аға айтты. Құранды бірнеше қайтара оқыңдар, іздеген сұрағының жауабын Құраннан аласың дейді. Ол кісі қамшымен де тазалайды, ішкі өрісіңді, сыртқы өрісіңді тазалап, ем шипасын беріп, осыдан өзім де денсаулығым жақсы болып, соны айтқым келеді. Өзім де өзіме кездескен біраз адамдар болды. Құрбыларым, жолдастарым, көршілерім, солардың бәрін осы ата жолы туралы айтып, өзім қандай жетістіктерге жетіп, жолымның ашылғанын оларға да уағыздап, олар да шетінен ата жолына келе бастады осы аталы жолға. Сол енді осы ата жолының тұстансаң, бұл бақ жолың ата жолы. Алладан келген қасиетіңді бағалайсың, Алладан келетін жақсылықты түсінесің, аян береді, жүрекке салады. Сол бойынша енді адаспай тура ақ жолымызды таққаныма мен өкінбеймін.